Петропавл аруы 2015 байқауының конкурсанттары қайырымдылық жасауда. Жерлес арулар қаламыздағы отбасылық үлгідегі балалар ауылына барып, ата-ана мейірімінен қағылған балалармен жүздесті. Кездесу барысында байқауға қатысушы арулар тәрбиеленушілерге сыйлықтарын табыстады. Отбасылық үлгідегі балалар үйі меймандардан арылған емес. Мұнда жүрегі кең жандар жиі бас сұғып тұрады. Бұл жолы тәрбиеленушілерге Петропавл аруы 2015 байқауына қатысуға жолдама алған 15 бойжеткен келіп отыр. Кездесуде барлығы қонақ бөлмесінен жиналып, облыстық балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығының қызметкерлері ұйымдастырған ойындар тамашалады. Нам очень понравилось было. Есте қаларлықтай кездесу өзімнің көңілімнен шықты. Осылай біздерге жиі келіп, жағдайымызды сұрастырып тұрса жақсы болар еді. Менің осы балалар үйінде тұрып жатқаныма 3 жылдай болды. Жетім көрсең жебей жүр деген нақыл сөзді ұстанған бойжеткендер өмірдің қиындығына тап болған балаларға көңіл бөліп, жәрдемдесуді азаматтық парыз деп біледі. Біз бүгін балаларға, кішкентай балаларға көп ойыншықтар және шарлар әпердік. Балалар өте жақсы, күнпей. Біз бұл балаларға көмектесуіміз керек. Облыстан Петропавл аруы 2015 өңірлік байқауына қатысуға барлығы 40 бойжеткен тілек білдірген екен. Алайда іріктеу сынынан тек 15 ару мүдірмей өтіпті. Енді осы 15 бойжеткеннің арасынан жеңіске жеткен үміткер жыл соңында облыс намысын республикалық сұлулық сайысында қорғайтын болады. Өңірлік байқау қазан айының 10-ында өтеді деп күтілуде. Бақыт Садуқасов, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.